Армысыз көрермен, тікелей эфирде Алматы облысының қорытынды жаңалықтары. Тізгінде Ернұр Медет, сурд аудармада әріптесім Айгүл Жұмаш қызы. 5 жылда заманауи облыс орталығын құруға 1,9 триллион теңге қажет. Бұл туралы Алматы облыстық мәслихатының кезектен тыс 21-ші сессия отырысында айтылды. Облыс бюджетін бөлу туралы толығырақ экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Аслан Ораз баяндады. Басқа да көтерілген мәселелер жайлы Аяулым Жүрсінқызы тарқатады. Осы жолғы мәслихат отырысында өзекті мәселелер талқыланды. Күн тәртібінде негізгі 4 сұрақ қаралды. Облыстық бюджеттің шешіміне өзгерістер енгізу, өңірдің елді мекендеріне ауыл шаруашылығы жануарларын ұстау қағидаларын бекіту, ішкі саясат басқармасы қызметкерлерінің лауазымдық жалақыларына ынталандырушы үстемақылар белгілеу, сондай-ақ индустрияландыру саясатын іске асыру жөніндегі үйлестіру кеңесінің құрамына өзгерістер енгізу туралы. Ал осы мәселелерді шешу үшін республикалық облыстық бюджеттен бөлек салық қаражаты керек. Депутаттардың да сұрағы осы. 46,7 миллиард теңге салық соммасы жеткілікті бола ма? Жиналған 46,7 миллиард. Бақыттарымыз білесіздер. Тек Альянс деген мекеме бар. Қайрат Сатыбалдының мекемесі. Бұл бойынша қазіргі таңда енді қылмыстық іс жүріп жатыр. Осы өрбетке келтірілген залалды қайтару қылмыстық іс бойынша. Сол кісі түрлетуін болса, онда артығымен орындалады. Сонымен қатар облыс бюджетін жоспарлау жөніндегі баяндамасында экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Аслан Ораз биыл мерейтойларға байланысты облыста Заманбек Нұрқаділов пен Бердібек Соқпақбаев сияқты белгілі тұлғаларға ескерткіштер орнатылатынын атап өтті. Алайда бұғанда қатысты біраз қарсылық білдіргендер болды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес мемлекет және қоғам қайраткері Заманбек Нұрқаділовтің 80 жылдығына және балалар әдебиетінің бәйтерегі Бердібек Соқпақбаевтың 100 жылдық мерейтойына орай ескерткіштер орнатуға 204,9 миллион теңге қарастырылған. Еңбекші Қазақ және Жамбыл аудандарында салынған дене шынықтыру сауықтыру кешендерінде балалар мен жасөспірімдер спорт мектептерін ашуға 150 миллион теңге қарастырылып отыр. Сіздер кеше де мен бұл сұрақты топта көтердім. Енді осы жерде сұрау керек шығар. Заманбек Нұрқаділов атамызды біз құрметтейміз. Өте көп нәрсе жасалды осы жолымен. Одан кейін Соқпақбаевтың 100 жылдығына орай дейді. Балалар біледі мектепте оқып жатыр. Бәрі жақсы. Бірақ сіздер үнемдеп жатқаннан кейін 204 миллион теңге тасқа неге береміз? Одан басқа нәрсе бар ғой береді. Бюджетті қысқартуға келгенде аудан депутаттары наразылық танытты. Әсіресе Талғар ауданы. Себебі қалаға жақын аймақта бюджет қысқарса проблемалардың саны артады. Біз сол сияқты Нұра ауылының пожарлық участке. Қаншама сол округта, үш округта бір пожарлық участке жоқ. Үй өртесі Талғардан пока жеткенше бір сағат, бір жарым сағат өтеді. Қаншама үй өртеніп кетті, қаншама отбасы баспанасыз қалды. Аққай ауылдарда интернет жоқ. Кішкене сондай қысқартып мына ауылға қазіргі 1,3 миллиард тауып оныншы жәрдесім айтып отыр ғой 7 миллиардқа сұраңыз қазір баласы көбейесіз тасып түзіп келе алмай жатырмыз сіздер шығыңыздаршы бірге барайық та сол ауыл мәселесін көрсетейін. Жиында бұқаралық ақпарат саласы да талқыланды. Отырыс барысында облыста өз телеарнасын ашу жоспарланып отырғаны белгілі болды, бірақ қаржының тапшылығына байланысты әзірге тек жабдықтар сатып алынады. Сондай-ақ Қонаев TV жауапкершілігі шектеулі серіктестігін құруға жалпы 1,6 миллиард теңгеден астам қаражат қажет, бірақ бюджет тапшылығына байланысты қазір тек жабдықтарды сатып алу бойынша конкурстың рәсімдеудің басталуына 1 миллион теңге бөлу ұсынылып отыр. Басқарма басшылары мен депутаттар жиын барысында бюджеттен бөлек күн тәртібіндегі мәселелерді талқылады. Біраз мәселе мен туындаған сұрақтарға байланысты отырысты кейінге қалдыру шешімі қабылданды. Аяулым Жүрсінқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу телеарнасы, Қонаев қаласынан. Былтыр 2023 жылы Алматы облысынан мемлекеттік бюджетке 923 миллиард теңге кіріс түсті. Биыл бұл қаржы көлемін ұлғайту жоспарланып отыр. Бұл туралы кірістер департаментінің өкілі қоғамдық кеңестің отырысында айтылды. Департамент басшылығының сөзінше қазынаға түсетін кірістер көлемі бойынша өңір Алматы қаласынан кейін екінші орында тұр. Қазірдің өзінде мемлекетке 373 миллиард теңге түскен. Айта кету керек, бұл түсімдердің 45% аумақтағы ірі компаниялар береді. Соңғы үш жыл аралығында мемлекеттік
бюджетке түсетін түсімдер 1-4 есеге өсіп, 259 миллиард теңгеге артық түсті. Ағымдағы 2024 жылға жоспар 1 триллион 78 миллиард 9 теңгені құрайды. Түсім күтілуі 970 миллиард. Қоғамдық кеңес отырысында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша атқарып жатқан жұмыстары да талқыланды. Департамент өкілінің ақпарынша жыл басынан бері 42 қылмыс әшкереленіп, паралу және пара беруге қатысты 10 факт тіркелген. Алматы облысында заңсыз салынған нысандар бұзылып жатыр. Мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасы басшысының мәліметінше мәселеге қатысты былтыр 700-ден аса әкімшілік іс қозғалған. Нәтижесінде өңір аумағындағы 5 бірдей нысанды бұзу туралы шешім қабылданды. Ал қазіргі уақытта Кеген ауданындағы мейрамхана мен 8 қонақ үй кешені құрылысының заңдылығы қаралып жатыр. Айта кетейік, жыл басынан бері жалпы сомасы 34 миллион теңгеден асатын заңсыз құрылыс фактілер бойынша 128 әкімшілік іс қаралған. Оның 60-қа жуығы сотқа жолданды. Басты байлық денсаулық. Әлі ауданы Байкент ауылында отбасы медициналық орталық ашылды. Аумағы 1000 шаршы метрге жуықтайтын жаңа нысан мемлекет және жеке меншік серіктестігі негізінде ел игілігіне берілді. Тақырыпта ауыл тұрғындарының қуанышымен бөлісіп қайтқан тілшіміз толықтырады. Байкент ауылында 12 мыңнан аса тұрғын бар. Олар осыған дейін елді мекендегі шағын емханада ем қабылдап келген. Енді міне жалпы аумағы 945 шаршы метрді құрайтын жаңа нысан пайдалануға берілді. Жоба құны 135 миллион теңге. Аталмыш мекемеде 30-ға жуық кабинет бар. 60-тан аса медперсонал жұмыс істейді. Ал қажетті құрал жабдықпен толықтай заманауи үлгіде жабдықталған. Бізде рентген кабинетіміз бар, окулист кабинетіміз бар, полностью толығымен құрылғылармен жабдықталған УЗИ кабинетіміз бар, реабилитациялық көмек көрсетеміз, күндізгі стационар көрсетеміз, стоматологиялық қызметті көрсетеміз. Сонымен қатар жаңағы отбасылық принцип бойынша жалпы тәжірибелі дәрігерлеріміз. Бұрынғы емханаға өкпе жоқ, ал жаңа орталықтан көп жақсылық күтеміз. Пенде болған соң бас ауырып балтырсыздамай тұрмайды. Енді тек ақхалаттылар сапалы қызмет көрсетсе басқа тілегіміз болмас еді дейді ауылдықтар. Біздің Байкент ауылында өте үлкен қуанышты жағдай болып жатыр. Ауылымызда міне осындай медициналық орталық ашылып, бүкіл халық қуанып жатырмыз. Өйткен себебі бұрынғы амбулаториямыз кішкентай болды. Және кейбір көпшілік аппарат болған жоқ. Біздің направлениемен басқа ауылдарға, басқа қалаларға жіберетін. Қазіргі күні міне соған қол жеткізіп, бүгін көзімді тексертіп, міне көзім кішкене бұлдырайтын, қарындасыма тексертіп, жақсы болып жатырмын. Ем-домын аламын. Бүгінде ел президенті алға қойып отырған басты талаптардың бірі медициналық қызмет сапасын көтеру, ал бұл мекеменің ашылуы әне сол пәрменнің жемісі. Біз қолда бар мүмкіндікті толық пайдаланып отырып, ел саулығын сақтауға бар күшімізді саламыз дейді сала жауаптылары. Халыққа көрсететін медициналық қызметті қол жетімді жасау және сапасын жақсарту. Сол мақсатпен істеліп отыр. Біріншіден, екіншіден бұл мемлекет тарапынан негізгі нұсқау болғанымен жеке инвесторлар тартып, солардың көмегі арқылы ауылды жерлерде шалғай аудандарда осындай іс-шараны атқарып жатырмыз. Жеке меншік қолға берді деген сөз емес, медициналық көмектің сапасы, немесе болып жатқан тексерулердің сапасы, құрал жабдықтарының өзінің жұмыс істеу сапасы арнайы комитет контроля качеств медицинских услуг сол арқылы тексеріліп отыр. Айта кетсек, аталмыш орталықты ел игілігіне ұсынып отырған Новая Инвест жауапкершілігі шектеулі серіктестігі облыс аумағында алда тағы осындай 6 мекеме ашуды жоспарлап отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы. Енді қазақ тілі мен тарихын білмейтіндер Қазақстан азаматтығын ала алмайды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне халықтың көші-қоны және қылмыстық атқару жүйесі саласындағы заңнаманы жетілдіру мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Осылайша заңнамаға Қазақстан азаматтығын қабылдаудан және қалпына келтіруден бас тарту үшін жаңа негіздер енгізілген. Тоқталады.
Ақшта экономикалық белсенділік төмендеп барады. Қазіргі таңда 2 миллионға жуық америкалық жұмыссыз ретінде тіркеліп, мемлекеттен көмек алып отыр. Ал Өзбекстанда жалған дәрі-дәрмек саудасы әлі де тыйылмай тұр. Шетел жаңалықтарына құлақ түрелік. Ақшта экономикалық белсенділік төмендеп барады. Соңғы аптада елде жұмыссыздық бойынша жәрдемақыға тапсырыс бергендер қатары былтырғы тамыздан бергі ең жоғарғы деңгейге жетті. Қазіргі таңда 2 миллионға жуық америкалық жұмыссыз ретінде тіркеліп мемлекеттен көмек алып отыр. Өткен бір аптаның ішінде ғана 231 мың адам жұмыссыз ретінде тіркелген екен. Еңбек министрлігінің хабарлауынша, бұл болжамнан 22 мың адамға артық. Сонымен қатар сәуір айында екі қолға бір жұмыс тапқандардың қатары әдеттегіден аз болды. Бұл жұмыс орындарының саны қысқарып, үш жылдағы ең төмен деңгейді көрсеткен. Өзбекстанда жалған дәрі-дәрмек саудасы тыйылмай тұр. Жақында лоробен препаратының жасанды көшірмесін шығарып сатқандар анықталды. Сот кінәлілерге 60 миллион сум айыппұл салды. Заңбұзушылыққа жол берген 3830 тұлға әкімшілік, 1169 адам тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Әділет министрлігі баспасөз қызметінің хабарлауынша, осы жылдың 1-ші 90-ында тұрғындардан тиісті департаментке 35 мыңнан астам өтініш түскен. Оның 76% бойынша тексеру жүргізіліп, мәселе заңды түрде шешілген. Жалған кәсіпкерлерден 538 миллиард сумнан астам қаржы өндірілді. Колумбияның солтүстігінде төпелеп жауған жаңбырдан дамба құлап, егістік алқаптарын су басты. Тасқыннан 40 мыңдай адам зардап шеккен. Олардың арасында фермерлер, балықшылар мен күріш өсірушілері бар. Қаза тапқандар туралы мәлімет түскен жоқ. Құлаған су бөгеті өзеннің ағысына кедергі келтіріп тұр деп, экологтардың сынына талай рет ұшыраған болатын. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Нұрай Базарған, Жетісу телеарнасы. Қазақ бейнелеу өнерінің бәйтерегі. Осындай тақырыппен Қарасай ауданында Қазақтан шыққан тұңғыш қылғалам шебері Әбілған Қасеевтің 120 жылдығына орайласқан дөңгелек үстел өтті. Алматы облыстық мәдениет басқармасы мұрындық болған игі шараға тілшіміз де барып қайтты. Атамекен музейінде өткен алқалы басқосуға елге белгілі суретшілер және мәдениет саласының өкілдері мен Әбілқан Қастеевтің ұрпақтары жиналды. Қазақ бейнелеу өнерінің негізін салушы соңына 4000-нан аса бағалы картина қалдырған аңыз тұлғаның өмірі мен шығармашылығы жайлы кеңінен әңгіме қозғады. Ең бірінші айта кететін жайт бұл жерде бұқсының еңбекқорлығы. Атап айтатын жаңағы оқысының еңбектері, бірінші жаңағы Түрксіп, жаңағы теміржол құрылысының арналған картиналар, сосын Амангелді Иманов портретін жасау үшін арқалыққа барып, Торғай жаққа барып, соларды көп зерттеп, содан кейін көп адамдарын сұрап, сол Амангелді Иманов атамыздың жаңағы портретін сомдаған. Абайдың портреттерін жазған, Шоқан Уәлиханов жазған. Оның баса көбі пейзаж жанрында көп жасаған ол. Қастеев атамыз енді біздің қазақ сурет өнерінің негізін салушы есебінде біз қарастырып жүрміз ғой барлық жерде. Әйгілі суретші Әбілқан Қастеев 1904-1973 жылдары аралығында өмір сүрді. Жаркент өңірінің тумасы. Қылғаламын қаршадайынан жанына серік еткен қасталант көпке дейін үлкен өнер ортасына түсе алмай ауылда жүрді, мал бақты. Тіпті 24 жасқа толғанша жоғары оқу орындарының есігін ашып көрмеді. Десе де дер кезінде оның алапаттарының байқаған Темірбек Жүргенов Алматыға алдырып Мәскеуге оқуға жіберді. Сөйтіп Қастеев қайталанбас тарихи картиналар салып, қазақ халқының мақтанышына айналған. Жалпы бейнелеу өнерін деп кіші қарамау керек. Бұл кісінің қазақ мәдениетіне сіңірген еңбегі өлшеусіз. Алматы қаласында үлкен қасиетті қара шаңырақтың атының беруді осы бейнелеу өнерінің бәйтерегі деп атап айтуға болады. Сондықтан да осы шараның мағынасы мәні де үлкен деп айтамыз. Әр мерейтойдың тұлғалық келбетін ашу әр қазақтың азаматтық міндеттеп. Бүгінде ел ішінде қазақты танығын келсе Қастеевтің суретін көріп, әміренің әнін тыңда деген қанатты сөз бар. Биыл әйгілі суретшінің 120 жылдығына орай әр түрлі іс-шаралар республикалық деңгейде қолға алынып жатыр. Әруақ есімін әспеттеп, мол мұрасын жас буын жадында жаңғыртып жатқан бүгінгідей игі шараның ұйымдасуына оның ұрпақтары да дән риза.
енді бүгін 120 жылдығын өткізіп жатқанына, атамекен жеріне келіп жағы шамалған жақта, қандай керемет мұражайды мен бірінші рет болып отырмын, өте жақсы рахметінді айтамын, ол жерде ұжымға өстіп ойластырып, әкеміздің еске алып 120 жылын өткізгендеріне. Енді жұмыстарынды көрдік, мұна жаққаз көп деген кісі өзінің үйінен үш жұмыс алып кеп отыр, әкеміздің салған керемет, өте жақсы. Айта кетсек, дәл осы күні осында 120 жылдық мерей тойға орай құдіретті қылғаламатты жас суретшілер байқауы ұйымдастырылып, жеңімпаздары марапатталды. Құрманжан Қасымжанұлы, Жайдарбек Нұрбек, Жетісу арнасы. Алматы облысынан Париж олимпиадасына қатысуға лицензия алған екі спортшы анықталды. Халықаралық дәрежедегі спорт шеберлері грек-рим күресінен 35 жастағы Демиу Жадраев және садақ атудан 25 жастағы Эдуард Ешенко. Осыған дейін Демиу Жадраев 2021 жылы грек-рим күресінен олимпиада ойындарына қатысқан, алайда тек 14-ші орында тұр. Ал Эдуард Ешенко олимпиадаға алғаш рет қатысады. Ну, я очень рад. Это было как Мен өте қуаныштымын. Олимпиада ойындарының мен үшін маңызы зор. Мұның өз үлкен жетістік деп ойлаймын. Енді тек жаттығу, жеңіс. Негізі лицензияға дейінгі ойынның өзі қиын болды. Мықты спортшылар келді. Өз басым жеке рекордымды жаңарттым. Жетісу облысында спорттың 5 түрі бойынша лицензиясы бар. 4 спортшы белгілі. Велошоссе бойынша топтық жарысты Евгений Федоров, сондай-ақ классикалық садақ ату турнирлерінде Ильфат Абдуллин, Дәулеткелді Жаңбырбай, Александр Еременко бақ сынайды. Айта кетейік, Жетісу облысының садақшылары командалық жарыстарға қатысу құқығын жеңіп алды. Бұл 5-ші олимпиадалық лицензия. Таиланд мемлекетінде өтті Азия чемпионаты. Сол Азия чемпионатында күміс жүлдегер болдық. Командамен о жерде бірақ қана квота болды осы олимпиада лицензия ойындарына. Сол жерде күміске бірінші орын Южная Корея болды. Оларда уже квота болды олимпиада ойындарына. Сол олардікі бізге көшті екінші орынға. Сол жерден ұтып алдық лицензияға. Ұттық Үндістан мемлекетін ұттық, Қытай Тайпейін ұттық. Япония мемлекетін ұттық сол жарыста. Үлкен сайыс болды, үлкен нәтиже көрсеттік. Баршаға тең мүмкіндік. Алматы облысында балалар арасында алғаш рет инклюзивті спорт фестивалі өтті. Сайысқа өңірдегі ерекше білімге мүдделі мектеп оқушылары қатысқан, жеңімпаздар сайыстың республикалық кезеңіне жолдама ұтып алды. Спорт фестивалі Аманат партиясының кедергісіз келешек жобасы шеңберінде ұйымдастырылып отыр. Шараға екі түрлі жас санатындағы, яғни 3-ші, 5-ші және 6-ші, 8-ші сынып оқушылары қатысуда. Жалпы саны 8 команда. Ашылу салтанатында сөз алған партия филиалының төрағасы негізгі мақсат балалардың құлшынысын арттырып, қоғамға бейімдеу дейді. 8 команда 2 ауданнан келіп отыр. Біз осы әрбір ауданда осы аз балаларымыздың осы ортаға бейімделуіне мүмкіндік жасауымыз керек. Біздің осы Алматы облысы бойынша осындай азаматтарымыздың бүлдіршіндеріміздің өзінің саны 3600-ден асады. Ережеге сәйкес фестивальға қатысушылар бірнеше спорт түрінен жарысады. Бірінші сайыс соңғы жылдары қарқынды дамып келе жатқан боча ойыны бойынша өтті. Мамандар ақпарынша мұндай спорт әртүрлі синдромы бар балалардың қимыл қозғалысын қалыптастырып, қабілетін арттырады. Бүгінгі іс-шараға біз Қарасай ауданының боча құрама командасын алып келдік. Команданың составы 12-ге адам қатысады, соның ішінен жасақтап 4 ойын алып келгенбіз. Фестивалға қатысушыларға боча ойыны туралы түсініктеме бердік, оны қалай ойнайтынын көрсетіп бердік. Қазір енді сол бойынша қатысушылар боча ойынын жарыс өткізіп жатыр. Бұдан кейін балалар эстафеталық ойын ойнап, жеңіл атлетика жарысына қатысты. Жеңімпаздар диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Айта кету керек, фестивальға өңірдегі бірлестіктер қолдау көрсетіп, компания өкілдері демеушілік етті. Ақбота Оралқызы, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы, Алматы облысынан. Әзірге айтарымыз осы, арнадан алыстамаңыздар.